Ayın kaldı. Аурудан өлесің, аштықтан өлесің, әділетсіздіктен өлесің, бәрібір өлесің. 1959, 1962 жылы Қытайдан көшіп келген қалың, найман, керей, албан, суан, қаңлы, жалайыр. Қайдасыңдар қалқып? Қайдасың қалы келіп қазағы? Қорлықтан өлейін көлесіңдер ме? Құдайдың алдында барғанда да жауап бересіңдер ғой. Қайдасың қалың ұлы жүз? Қайдасың батыр кіші жүзім менің? Қайдасың алты арыс? Алты арыс алашым, алты алашым қайдасың? Аштықтан, қымбатшылықтан, жоқшылықтан, кедейшіліктен, әділетсіздіктен осының бәріне төз қарап отырасың ба? Батырың Дулат ағаңды өлтірген деді есіңде алдыңдар. Осы жауыз күнде үздіксіз қалдың. Өзіңнің ұрпағыңа келеді әр қазақ. Ертең тайлы таяғын алмай, жетідегі баладан жетпістегі ақсақалға дейін. Шық Алматыға жидан, бүкіл Талдықорған, Өскемен, Семей. Кел алғандарың Алматыға кел, кел алмағандарың өзіңнің тұрған жеріңде. Наразылық танып, Қытайдың экспансиясына қарсы тұр. Мынау Қытайдың кесірінен қалың қазақ аштыққа ұрынып, қымбатшылыққа ұрынып, Қытайдың зауытында қорлыққа қалмақсыңдар, құлдыққа қалмақсыңдар. Мынау Қытай үкіметінің әмірі Байболатты өлтірмекші болып отыр. Қайдасың қалың елім қазағым? Қайдасың ер азаматым? Бүгінгі қарныңның тоқтығын қанаға тұтпа. Неге қазақтың ұлдары қор болып, құл болып шетелде қаңғып жүр? Неге қазақтың қыздары бүкіл жер әлемге қазақтың жаман атын шығарып жезекші болып жүр? Неге бүкіл қазақ кедей? Неге біз өз жерімізде ата бабамыз ақ білектің күшімен, ақ найзаның күшімен алып қалған жерде біз кедейміз? Неге біз аштықтан қырыламыз? Неге біз жоқшылықтан қырыламыз? Неге біз өспейміз? Неге үй қымбат? Неге зат қымбат? Неге азық түлік қымбат? Неге ұрылар, қарақшылар бүкіл байлығымызды шетелге алып қашуда? Ал неге сен төзіп отырсың? Ертең жинал. Бүкіл қазақ. Бәрібір өлесің. Өзекті жанға бір өлім. Адамның басы Алланың добы. Құрметпек Серікжан Біләшұлы.